Вы имеете право хранить молчание. Все, что вами сказано, может быть использовано против вас в суде. Вам понятно? Так точно. Подозреваетесь в незаконном обороте наркотических средств, психотропных веществ. Понятно, да? Жергілікті тұрғының көмегімен құқық бұзушы қармаққа түсті. Петропавлдық іскержан полиция хабарласып, оның дүкенінің сыртында белгісіз адам жүргенін айтқан. Әлгінің қолында бояу шашатын баллон болыпты. Анықтала келе қас қарайғанда самокатпен қала аралаған жігіт есірткі сатылатын интернет дүкенінің атауын қабырғаға жазған. Өзі көп ұзамай ұсталды. Күдікті Жамбыл облысының 22 жастағы тұрғыны. Тергеу кезінде оның өңірге жақында ғана келгені және ондаған граффити қалдырғаны анықталды. Ұсталған адам 50-ден астам граффити жазба жазған. Оларды полиция қызметкерлері еріктілермен бірге жойды. Оның әрекеті Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 297-7 бабының 3-ші бөлімі және 299-1 бабы бойынша сараланады. Қазіргі уақытта күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Тергеу жүргізіліп жатыр. Біреулер жазат, екіншілер өшірет. Жақында есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері еріктілермен бірге кезекті акция өткізді. Оның барысында жерлестеріміз жер-жерде жазылған теріс сан түрлі интернет дүкенінің атауын өшірген. На постоянной основе совместно с сотрудниками полиции мы... Полиция қызметкерлерімен бірлесіп, осындай акцияларға үнемі шығып тұрамыз. Есірткі жарнамасын үстінен бояп өшіреміз. Жұмысшы кентінде өткен акция шеңберінде 50-ден астам граффитиді жойдық. Полицейлер тұрғындарды петропавлдық кәсіпкер сынды белсенді болуға шақырады. Жолданған әр дерек пайдалы болуы мүмкін. Қоса кетейік, егер көшеде немесе үй ауласында күмәнді адамды байқасаңыздар, 871-52-39-41-93 немесе 102 арнасы арқылы шенділерге хабарласуға болады. Мадина Қаби, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.